жаңағы мына мықты аңшылар дегендердің иә өзі жаңағы аюмен бетпе бет келгенде көктеңіз дегені жерден табылып тұр ғой иә соны қалай аюды алудың қиыншылығын әлі күн суреттейді сол кезде жаңағы бүкіл жаңа италияның келген графтың да бейшара халін ол енді көрсетеді ол бір әлібек асқаров өзінің бір жеңіл юморымен керемет суреттейді ана итальяндық аңшы атақты аңшы деп отыр ғой миллионер граф соны әкеледі да әбден астына жұмсақтап шөбін төсеп шынтағының астына бөстегін қойып мылтығын дайындап өздері қасында қарап жатады аңдып жатыр ғой енді ана қотанға келетін аюды қарап жатыр соны ғана атқызбақшы ғой аю келеді қораға түсейін деп тұр анау малшылардың барлығы өздері оларда кішкене тәжірибе жинап қалған айғайлап қуып жіберуіне болады бірақ енді атса бір жола құтылмақ қой енді иә сөйтіп бәрі қарап жатыр енді қызығын қараңыз ана басқа аңшыларды атпайды өйткені анау итальяндық ақшасын төлеп қойған сол енді дайын аюды ату керек қой енді иә бірақ атпайды мыналардың бәрі мазасыздана бастайды бұл нені күтіп жатыр дейді бір уақытта аю барады да қораға түседі де бағанағы қойын өзіне тиісті қойын алады да арқалап жөнімен кетіп қалады содан бір шошып кетеді анаған қарайды неге атпайсың десе ананың түрі боп боз болып кеткен сөйтсе ана қотанға түскен қара аюды көріп анау шошып кеткен ғой қойшылар бұларға жатта келіп ренжиді сенген қойым сен болсаң күйсеген аузыңды ұрайын дейді ғой сөздің қысқасы мына аңшылардың бәрі жерге қарап өліп бара жатыр әй сонау италиядан әкелген аңшыларың осы ма дейді ғой содан алып келіп бұлай оңаша шығарып беріп анау итальяндық аңшыға енді өздерінің өкпесін айтайын деп отыр ғой сөйтіп әңгіме айтайын десе ананың борбайының барлығы су сөйтсе аңшылардың арасында сол аю ауруы деген бір ауру бар екен ана аюды көрген кезде адамдар бүкіл бойындағы күш қуатынан бәрінен айырылып қалады екен морской болезнь дейтін болады ғой иә иә бұрын неге де жүзбеген адамдар иә құсып жаман болады сонымен былай қарасаңыз бұл бойындағы міндетінің бәрін атқарды аю да аман қалды ақшасы да қоржынымызда қалды итальяндықтың өзі де ұялса да разы болып еліне кетті еліне кетті бір әңгіменің өзінің астарында қаншама осы өмірде болса да болмаса да қызық емес пе қызық қой әрине қызық бәрі енді бұның қызықтырмаса да оқымайды енді жалпы әлібектің жазушылығы өзіміз әлгі көп айта беретін өз қолтаңбасы бар жазушы басқа ешкімге ұқсамайды әлібек өзінше жазатын сосын ерекшелігі әлібектің тілі бай өте бұл қай шығармасында болсын жаңағы көркем әңгімесінде болсын жаңағы деректі әңгімелерінде болсын бәрінде де көркем шығарма сияқты бір ізбен оқылады қызықтырып оқытады тартып оқытылады жаңағы өзің жаңа айттың ғой ана кітапты жаңағы бір кеште оқып шықтым ана үйге келген қонақта оқып шығып келесі күні кітабымды қалады маған бер деп мысалы соның бәрі де жазушының шын мәнісінде жаңағы қызықтырып тартып көркем жаза алатын көркем жаза алатын бірден бір белгісі ғой енді сосын сюжетті де шын мәнісінде әлгі қиялдан құралмай көбіне өмірден алған өмір шындығы мен көркем шындықты үйлестіре білген сондықтан да әлібектің жақсы жазушы болатындығы жақсы оқылатындығы кітаптардың шығып қайта қайта таралып жатқанының бәрі де сол жазушылық шеберлігінің арқасы дейді ереке әлібек асқаровтың суретін салдыңыз ба әзіл суретін бірнеше рет салдым сонда көз алдыңызға не келді не елестеді әлекеңді алғаш қандай образ келді образ келгенде жаңағы ол 50 жасында бір сурет кішкене той болғаннан кейін мерейтой былай жақсы жағымды шары жасадым бірақ оны бұғыға мінгізіп кәдімгі ана якуттар сияқты иә қолында құрығы бар жаңағыдай тоны бар айғайлап келе жатқан әлекең бұғымен шапқылап сөйтіп жасап едім ол ана қолындағы құрығы қаламы деп қалам ұстады ана 60 жасында мойнында мынандай болыстың жетоны сияқты болыс болды мінекей деп абай атамыз айтпақшы оған 60 деп жазып әлекеңді шікірейіп тұрғанын көрсетіп жасадым мына қазіргі айтып отырған жаны жайсаң табиғаты таза жүрегі адал көңілі кең міне осы образы осы мінезі әлібек асқаровтың жазуында да бар
жазуунда да тур. Осы буго кууп айып алган деген китеп аягында Алтайда улуттук корктун курулуу менен аякталады. Онун кейипкери сол улуттук корктун башчысы болот. Сол күндөн баштап ол жерде шетелден аңчылардын келип жалданып аң аулауына тыйым салынат. Соган жазуучу да онун кейипкери Ерен де балаша куанады. Мине осындай китепті, осындай көркем туындыны қалай оқымаймыз ағайын. Кітап оқыңыздар. Қазақстандағы топ 20 цифрлық жоғары оқу орындарының рейтингісіне кірген Қазақстан инновациялық және телекоммуникациялық жүйелер университеті еңбек нарығында сұранысқа ие. Экономикалық, құқықтану, техникалық, IT мамандықтар бойынша технология ғылымдарының докторы профессор Ахметов атындағы ішкі ректорлық гран конкурстарына қатысуға шақырады. Біздің мекенжайымыз Орал қаласы, Мәншік Мәметов көшесі 81. Телефон нөміріміз 871-12-50-66-66. Анықтама колл центр нөмірі 8705-552-54-58. Ассалаумағалейкум, қадірменді телекөрермен, Атырау арнасының тікелей эфирінде анығында қоғамдық саяси бағдарламасы. Бүгінгі хабарымыздың тақырыбы қаланың әлеуметтік-экономикалық дамуы. Студияда мен Нұрсұлтан Нұрсейт және бүгінгі бағдарламамыздың қонағы Атырау қаласының әкімі Мейірім Қалауи. Мейірім Жаламанұлы, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Бірден сұрақтардан бастап кетейік. Жалпы өңірімізде реновация бойынша қандай жұмыстар жасалып жатыр? Бұл жерде енді ескі үйлердің сүріліп, орнына жаңасы салынуы ғой. Жалпы қай аумақтан басталады? Аха, рахмет, Нұрсұлтан. Қайырлы кеш, құрметті телекөрермендер, қала тұрғындары. Жалпы ескі үйлердің мәселесі қала аумағында көптеген жылдардан бері айтылып жүрген мәселе. Осыдан 6-8 жыл бұрын басталған жатақханаларды көшіру бағдарламасы әлі де аяқталған жоқ. Әлі де қалада бірнеше жатақханаларымыз бар, көшірілмеген. Әрине, бұл негізгі бюджеттегі болған қиындық. Сол жатақханаларды тек бюджеттің есебінен көшіру басынан көзделгеннен кейін ол көп қаражатты талап ететін болғаннан кейін ұзаққа созылып кетті. Соны ескере отырып, біз мынау ескі үйлерді көшіруді тек қана бюджеттің, мемлекеттің есебінен емес, сонымен қатар жеке секторды, бизнесті осы жұмысқа қоса отырып, бірлесіп атқару жөнінде бастаманы көтеріп, реновация дейміз, яғни ескі тозығы жеткен үйлерді бұзу жөнінде жаңа бағдарламаны жасақтадық. Осыдан 2-3 апта бұрын біз тұрғындарға, жалпы қоғамға бұл бағдарлама туралы таныстырдық. Қай адрестерде бұл бұзылатыны, жаңаланатын жөніндегі тізімді бұқаралық ақпарат құралдарына, әлеуметтік желілерге бердік. Тұрғындар көрді оны. Кейбір қателіктер болды, біз ол қателіктердің барлығын түзедік. Енді осы бағдарлама қазір әртүрлі мемлекеттік органдардан келісімнен өтіп жатыр. Қазір мына сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттіктің жанынан құрылған сараптамалық топ бар, сол сараптамалық топқа жіберілді. Олар өздерінің бірнеше ескертулерін берді, біз кері оны түзіп, кері жіберіп жатырмыз. Біздің жоспарымыз бойынша тамыз айының аяғына дейін бұл әділет органдарынан ресми түрде тіркеуден өту керек. Тіркеуден өткеннен кейін біз бұл бағдарламаны іске қосамыз. Негізгі принципі бұл жердегі бұл тұрғындарға жайлы орта қалыптастыру. Адамдардың, біздің қала тұрғындарының өмір сүру сапасын арттыру болып саналады. Бұл жерде біз бизнесмен бірлесіп атқарайын деп отқан жұмысымыз, мысалға сол бұзылатын үйлердің орнына бизнес өзінің коммерциялық мақсаттағы үйін салып, сол жердегі тұрғындарға жағдай туғызуға мүмкіндігі бар. Себебі біз мысалы осыған дейінгі тізім біздерде 86 үй болды, 1500 пәтер. Ол кәдімгі ресми түрде апатты деп танылған, қолдарында құжаттары бар үйлердің тізімі. Оны бюджеттің есебінен көшіретін болса 40 миллиардқа жуық қаражатқа жетті. Енді ол қаражат бәрімізде біліп отырмыз, бір жылда екі жылда бөлінбейді. Ал үйлердің жағдайы шынымен де өте нашар.
өмір сүру сапасы өте төмен. Сондықтан да біз бизнесті осы жұмысқа шақырып, мысалға қаланың ескі үйлері қаланың орталығында жақсы аумақтарында орналасқан. Сол жерге бизнес өзінің коммерциялық мақсатында үйін салатын болса, мемлекетте ол жұмысқа қосылып, инфрақұрылым тартып беруге, немесе мана көп ескі үйлердің алдарында білесіздер, гараждар орналасқан, әртүрлі инженерлік инфрақұрылым нысандары орналасқан, жылу жүйелері деген сияқты. Соларды мемлекет өзінің есебінен көшіріп, жеке кәсіпкерлерге қолдау көрсету арқылы қаланы бірлесіп, жаңартып, ескі үйлерді бұзуға бағытталған бағдарлама. Қазір бағдарламаға 253 үйді кіргізіп отырмыз. Ол 3500 пәтер, 20000-нан астам тұрғын. Сондықтан да 26 жылға дейін жоспарланған кезең-кезеңімен осы бағдарламаны жүзеге асу арқылы ескі үйлерді қаламызда азайтамыз деп жоспарлап отырмыз. Ақпаратыңызға рахмет. Осы тұста бізде тұрғыннан келген сұрағымыз бар. Есенгелді есімді азамат. Мен өзім ескі қала аталып кеткен Жансүгіров көшесі 31-ші үйдің тұрғынымын. Біздің аймақ қала әкімінің шешімімен бұзылу жөнінде екінші кезекте тұрған бұрын. Енді осы мекенжайымыз қашан бұзылады екен? Үй бұзылып кетер деп үйге жөндеу жұмыстарын жасай алмай отырмыз дейді. Өте орынды сұрақ, жасыратын жоқ. Осы аймақтағы тұрғын үйлердің көпшілігі осы шешімнің қашан жүзеге асатыны жөнінде бізге бірнеше сауалдарын қойып отыр. Ол жұмыс басталады. Қыркүйек айында біздер тұрғындарға нақты қай жерлердің биылғы жылы басталатыны жөнінде хабарламаны береміз. Бұрын білесіздер, өздеріңіз ана 18 гектар жер бұзылып, қазір әртүрлі нысандар басталды, жобаланып жатқан нысандар бар, ол жұмыстар жүргізіледі. Және біз ар жағында бұзуды жоспарлап отырмыз. Негізгі біздің қазіргі жасайын деп отырған жұмысымыз осы ескі қалада да біз реновация бағдарламасының аясында жұмысты жүргізетін боламыз. Мынау 2018 жылы, 17 жылы мына ескі қаланың бірінші кезеңін бұзған кезде, мен ол кезде қала әкімінің орынбасары болып қызмет атқарғам. Сонда тұрғындармен кездескен кезде көп тұрғындар негізінен сол аумақта қалғысы келетін, сол жерде егер де көп қатарлы үйлер салынатын болса, содан пәтер алып, сол жерде тұра беруге қарсы еместігін білдірді. Сондықтан жалпы тұрғындар сол орталықта қалғысы келетінін біз ескеріп, мүмкін сол реновация бағдарламасының шеңберінде кейбір аймақтарға бизнесмен бірлесіп бұзу жұмысын жүргіземіз деген де жоспарымыз бар. Оны біз нақты қай аймақта қалай басталатын жөнінде тұрғындарға қосымша хабарлап айтып отыратын боламыз. Бірақ ол жұмыс тоқтамайды. Үш жерде эфирде ресми түрде хабарлағым келеді. Ескі қаланы бұзу жұмысы белсенді түрде ары қарай жалғасады. Сауыңызға рахмет. Осы тағы да сұрақ. Азаттық көшесінің тұрғыны Дана есімді азаматша. Азаттық көшесіндегі ескі үйлер қашан реновацияланады? Неге тізімге кірмеген тозығы жеткен үйлердің бірі біздің үйлер ғой. 1950 жылдар салынған. Жалпы бұл және өзге ақпараттарды қайдан аламыз дейді. Жалпы осы тұрғындарға жаңағы түсінік ретінде осы жоспар бойынша қай жерден ақпарат ала алады? Біздерде мына тұрғын үйлерге коммуналдық қызмет көрсету деген арнайы мекеме бар. Сол мекемені біз осы бағдарламаны жүзеге асыруға уәкілетті орган ретінде белгіледік. Сол мекеме арқылы анықтауға болады. Біз жақын уақытта осы бүгін немесе ертең ол мекеменің телефондарын, жауапты адамның байланыс телефондарын біздің өзіміздің әкімдіктің ресми парақшаларына жариялаймыз және сайтымыз бар, әкімдіктің ресми сайты, сол жерге де телефондарын, қай жерге келуге болатынын бәрін жариялап қоямыз. Мана Азаттық көшесіндегі үйдің неге кіргенін, кірмегенін сол жерден қосымша анықтауға болады. Сауыңызға рахмет. Және де бұл жерде бізде Абылқайыр хан көшесінде жаңағы көптен бері жаңағы құрылысы тоқтап қалған бір ғимаратымыз бар, ол яғни опера театры. Бұл жаңағы аэропорттан бері қарай қалаға келе жатқанда да басқа облыстан қонақтар келетін болса да қала көркіне нұқсан келтіріп тұрған ғимараттардың бірі. Осы ғимаратқа жаңағы құрылыс жұмыстары басталады ма жалпы? Бұл ғимарат бойынша бірнеше жылдан бері өздеріңізге белгілі нақты шешім қабылданған жоқ. Жақында облыс басшысы Серік Жамбылұлы Шапкенттің төрағалығымен арнайы жиын өтті. Осы облыста тұралап қалған ғимараттарды ары қарай жалғастыру, қалыпқа келтіру, басқа мақсатта немесе пайдалану жөнінде жұмыстарды жүргізу бойынша біз нақты тапсырма алдық. Қазір жұмысты жүргізіп жатырмыз. Сіз айтып отырған ғимарат ол опера театры емес, ол киноконцерттік зал, 1200 орынға арналған. Жалпы біздің пайымдауымызша қалаға концерт залы керек. Себебі мысалға үлкен шаралар біздің драма театрында өтеді. Ол енді лайықталмаған театр болғаннан кейін өзінің сыйымдылығы да өте аз, 500 адамнан тек қана асады. Енді басқа үлкен қалаларымызда мысалға Қазақстанның үлкен-үлкен концерт залдары бар, концерттер жақсы деңгейде өткізіледі. Сондықтан біздің де мысалға пайымымыз жалпы концерт залы қалаға керек
себебі қала өсіп жатыр, 400 мың адамға жақындап келе жатырмыз. Бірде-бір лайықталған концерт залы жоқ. Сондықтан біз мынау кезінде осы концерт залын жобалаған мекемені осы қалаға кері шақыртып, сосын техникалық мына зерттеу жұмысын нақтылап жүргізіп, себебі бір кездері оның жоғарғы бетінде орналасқан ау темір конструкциялары апаттық жағдайда деген қорытынды берілген. Егер де ол солай болатын болса, апаттық жағдайдағы темір конструкцияларын кері бұзып, оны кері салу керек, яғни жоба жасау керек қайтадан. Сондықтан осы бағытта киноконцерт залы бойынша қозғалып жатырмыз. Жалпы ойымыз енді осыған дейін білесіздер, ана инвесторға беру, мектеп ашу, тағы басқа бұзып, орнына басқа бір деген салу деген мәселелер болды, бірақ негізгі қазіргі ойымыз біздің сол киноконцерттік залды кері жалғастырып, оны жақсылап аяқтап, халықтың пайдалануына беру. Енді қасында білесіздер, монша бар. Монша бойынша нақты әлі шешім қабылданған жоқ. Себебі моншада да көптеген мәселелер бар. Оны апаттық төбесі жағдайда тұр деген біздің қолымызда техникалық мына зерттеудің нәтижесі бар. Енді монша бойынша мысалға мен қазір қалаға бір үлкен монша керек деп айта алмаймын. Себебі қазір жеке секторда моншалардың саны көп. Яғни ол бағытта мысалы қызмет көрсету үшін мекемелер жеткілікті. Сондықтан мүмкін оны басқа бір медициналық па, сол жерге мысалы балабақшада жетіспейді, мектепте жетіспей жатыр Нұрсай мөлтек ауданына, мүмкін сол бағыттарға қарай жобалауды жоспарлармыз. Бірақ ол бойынша әлі нақты шешім қабылданған жоқ. Шешім қабылданғаннан кейін концерт залы сияқты ол бойынша да нақты айтамын. Жауабыңызға рахмет. Біздің эфирімізге келіп түскен қоңырау бар екен. Қайырлы кеш, сізді тыңдап тұрмыз. Алло. Сіз эфирдесіз, айта беріңіз. Қайырлы кеш. Қайырлы кеш. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Менің есім Жарат Жәрдемғазиев. Бірлік ауылының тұрғынымын. Жақында Мейірімқала ойдың тікелей қабылдауында болдым. Бірліктегі карьер мәселесі. Соның дейтін Мейірімқала ойға жауап берген болатын, үлкен сол карьерді тоқтай бітіреміз деді. Бірақ қазіргі таңда спорт школы бастайды тек қана шағын жері топырақ төгіліп жатыр, ар жағын облыстың кісілерін шақырттым, бірақ тек қана қалаға қарай оны қала күніне шығыңдар дейді. Ана карьерді бітемейміз біз дейді. Ол бір. Екінші мәселе автобус мәселесі өтеді, Мейірімқала ойы өзім тікелей сөйлесемін деп, бірақ ол да мәселе шешілмейді. Үшінші мәселе мақсат өте көп бірлікте. Бірлікте ол кісі өзінде тұрған екен біледі. Ол үш сұрақ менікі. Жақсы, сұрағыңызға рахмет. Маса мәселесі бойынша шұғыл түрде қазір эфирді менің әріптестерім қарап отыр. Шұғыл түрде тапсырма беремін.